Корея университетінде оқумен қатар екі кішкентай сәбиді өсіруді қатар алып үлгеріп жүргенімнің бір себебі, Кореяда университетте пәнді өзіміз уақытымызға сай таңдап, өзіміз расписание құра алуымызда. Бұл бір жағынан керемет көрінгенімен қиын жағы да бар. Себебі сабақтарға орын саны аз, ал дәл сол сабақты таңдағысы келетін студенттер саны жетерлік. Сондықтан сабақ таңдау кезеңі әрбір Кореяда бакалавриатта оқитын студент үшін стресс. Сабаққа тіркелу басталды дегеннің екінші секундында уже сен қалаған сабаққа орын қалмауы мүмкін, ал мен сияқты уақыты аз студенттер сол сабақты тіркелуден бір ай бұрын расписание құрып дайындаламыз. Блокнотқа қандай сабақ алатынымды, егер сол сабаққа тіркеліп үлгермесем, оның орнына тағы 2-3 басқа сабақтардың тізімін қосып жазып қоямыз. Себебі балабақша 4-ке дейін ғана істейді, яғни мен 9 бен 4-тің арасындағы сабақтарды ғана алалам деген шектеу бар. Басқа да кешке жұмыс жасайтын, оқу ақысын өздері төлейтін студенттер осылай жұмыс күнінен бос күндердегі сабақтарға тіркеледі. Бастысы, бакалавриат бітірерде шамамен 50-60 лекция тыңдап, және әр универдің өз шарты бар. Мысалы, бізде лекциядан бөлек 30 сағат волонтерлік жұмыс және мемлекеттік лицензия алу керек. Соларды жасап бітсек болды, диплом қолымызға береді. Ал сіз бұндай системаны қолдайтын ба едіңіз?